Маржан Арапаева бүгін бізде студияда. Маржан ханым бүгін бізде қонақта. Сәлем. Қайырлы таң. Отырыңыз. Қош келдіңіз. Махаббатыңыз. Маржан ханым, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй енді екі түрлі. Неге екі түрлі? Бұл эфирге мен сәл болмай кешігіп қала жаздадым. Өйткені көшенің барлығы қатты пробка болып тұр. Тайғанақ өте көп соғысып жатыр көліктер. Онысыне енді жаңағы енді жауапкершілік деген болу керек қой. Сондай бір кішкене болды, үлгермейтін болды. Не істеймін енді деген жылағым келіп тұрған кезде енді жүгіріп келіп міне осылса тез арада әдетте енді әншілерді көп ұйықтайды деп жатады ғой, түстен кейін тұрады, себебі енді ар жағы түсінікті шығар енді. Бірақ Маржан ханым өте тың кәдімгідей. Жоқ, негізінде кеш жаттым, я рас, түскен ұйықтамаймын. Ар кетсе менікі бір 11-ге дейін, ар кетсе. Өйткені мен балаларым бар, кішкентай балаларым бар, сол себеппен кішкене. Сауалнаманы көрдіңіз ғой, әншілер қалай киінеді? Көрдім, шет жағасын. Сізді қымбат киіміңіз. Мен бұл сұрақты қоюға негізінде мен ондай сұрақтар өте қатты ұнатпаймын. Бүкіл сондай болғаннан кейін қоюымыз керек. Енді ең қымбат киіміңіз қанша тұрады? Қарапайым халық кішкене дұрыс түсінбей мүмкін, көбінесе инстаграм жазып жатады, осылар еріккен киімдерін есептеп жатады, адам деген бүйтіп жатқан кезде сіздер ақшасын айтып бағасын дегендей. Негізі енді былай айтқанда жалпы өмірде мен ыңғайлы киімді ұнатамын. Яғни кәдімгі джинсы, кроссовки, басыма кепка, былай жүре беремін. Жарас болса, арзан болса деген. Жоқ, арзан болса болғанда. Не болса да. Жоқ деп. Жоқ енді. Арзан киінуден бастадық қой, әрине бастадық, бірақ міндетті түрде сапасына қараймын. Ал енді сахнадағы киімге мен қаражат аямаймын. Қаражатты аямайсыз, иә? Иә. Көрініп тұр негізі аямайтыныңыз кәдімгідей. Рахмет. Ең арзан киім әрине болып тұрады. Жоқ, болып тұрады. Енді білмеймін. Базарға барып кинесіз бе? Әлде кәдімгі ойын сауық орталықтарынан келіп Дубайға, Түркияға барып келіп, арнайы шопингтер жасап қайтады. Арнайы бармаймын, бірақ шетелге шыққан кезде міндетті түрде мен кәдімгі бір жоқ дегенде екі чемоданмен келемін. Оның қасымда жүретін достарым барлығы біледі. Жүрген мен шопоголикпін. Киімге өте сондай қатты бір. Енді киім десе, шопинг десе мен тоқтай алмай қаламын. Апарған ақшаны барлығын жаратып келемін міндетті түрде. Жақсы, енді бұл кішігірім киім кешектер туралы сұрақ қой. Бүгінгі негізгі тағы бір күн сауалы Қазақстанның әншілері, ақындар, өнер адамдары әлеуметтік желіде лотерея ойната бастады. Иә, оған деген бір көзқарасыңыз қандай? Сіз қарсы емес ойнатып көрдіңіз бе әлде? Маған көп ұсыныстар соңғы кездері келіп жатыр. Лотерея гиф ойнатайық, анау мынау дегендей жоқ деп, көлік ойнатайық деді, осындай тіпті жаңа гонорарына дейін барлығын пайызына дейін есептеп берді, мен оған келіскен жоқпын. Неге? Сізде 1 миллионнан асатын оқырман бар. Неге болғанда, примерно сондай бір жағдай болды мен өмірімде. Алдын ала видеоны жаңағы жіберіңіз, біз көрсетуіміз керек дегендей, сол алдын ала видеоны жіберіп, осынай ойнатылады достар деп, олар көп деген подписчиктер жинап алып, бір уақытта жоқ болып кетті. Ал адамдар маған хабарласты. Мен сотқа беруге тура келді, сонда бір жағдай болып қалды, кішкене түсініксіз, мен айттым, менің ешқандай кінәм жоқ, дұрысыңыздар, бірақ деп жаңағы қанша болды ақшаларыңыз деп қайтарып беруге тырысамыз, мен сотқа бердім, ол адамдар табамыз деп кәдімгідей адвокат жалдап. Адвокат жалдап, жоқ, түбіне дейін барған жоқпыз біз, бірақ қазір процесте. Әлі процесте болып жатыр. Сығызылып кетті, иә. Ал сот туралы айтпай қойды. Ал енді ондайға кішкене, мен айтам, мен қаражатым басқа жағына, мен ән айтамын, ән саламын. Концерттерге барамын. Өзіңіз құмар ойындарға қалайсыз ба? Лотерея қашан ойнадыңыз? Иә, мен өте құмар адамын, негізінде азартын адамын, оны мойындаймын. Кезінде мынандай қапшағайға жиі барып тұрамын. Қапшағайда өмір болмаған, бірақ мынандай, білесің ба, кезінде ең бірінші шықты ғой русская рулетка деген кәдімгі автомат, помните, да? 50 теңге саласың, сөйтіп ойнайсың. Мә, елестеттім ағжандарым. Теңге бар ма деп ше саласың. Мен мынандай болған, кәдімгі Алматыда мейрамханаларда, тойханаларда ән айтып жүрген кезім ғой, былай айтқанда кабакта. Содан бастадым мен сол өнерімді. Сол кезде ең бірінші ән айтқан кезде бір аппарат алып келдім. Мынау не деймін де, и ол кәдімгі монета 50 теңге болған қалтамда, лақтырдым. Сол кезде дүдүдүш деп үш жаңа корольдің басы түсті, дүңдүңдүңдүң, бір пәсте деген 50 теңгеліктер астыға түсті, санасам 1500 теңге. Алғашқы бейнебаян. Мә, мынау рахат екен ғой деп, содан кәдімгідей сол ойнаған сәтім есімде бар, бірақ негізінде азартым, осы жолаумаға тырысамын. Жақсы, хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап жүрейік, артынша бір ойынымыз бар. Қайырлы таң.
Алло. Алло, Кайратан. Саламатсызбы, есіміңіз? Кайратан, Қазақ елі. Есіміңіз? Астана жұртшылығы армысыздар. Бұл Қостанай облысынан хабарласып тұрмын. Есімім Майжарқын. Осы таңғы хабардың тұрақты көрерменімін. Рахмет. Мен Маржанатте сізге жалынды сәлем. Қостанай өңірінен Торғай жерінен сәлем жолдаймын. Мен сізге қояр сұрағым. Сізге тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Және де мынау қоятын сұрағым, шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар бар болашақта? Өте жақсы өретін сұрағым мен. Шығармашылығыңызда жаңалықтар болып жатыр, Маржан ханым. Айтып өтсеңіз, тікелей эфирде сіз. Біз не деген сауатсыз жүргізушіміз. Рахмет. Рахмет. Тамаша, рахмет сізге. Енді шығармашылық кез келген әншілердің жұмысы секілді күнделікті жұмыс кәдімгі. Қазір енді осы бір айдың ішінде құдай қаласа жаңа 5 ән шығарайын деп жатырмын. Жаңа 5 ән бір айдың ішінде ме? Иә. Мен сондай бір кішкене перерыв болып жүремін. Потом бір уақытта кірісіп кетемін да, и жаңағы соның арасында ең бір қатты салмақ салатындай бір ән, ол чемпион деп аталады, сен чемпионсың деген. Сондай бір үлкен бір хормен. В общем, жаңалықтар. Жақында олимпиадаға дайындық қой мынау. Экранға назар аударайық, бір ойын бар. Қазір экранда суреттер шығады. Сол қандай сурет екен, қандай мақал екенін табу керексіз. Ойын болсын. Қандай мақал мынау? Ит тұр, шошқа тұр, шошқа. Кішкене мақал мәтелдер қатты білмейді. Шошқа тақаңдар деп атайын десең. Ит пен шошқа дос болмайды, дейме? Ит болмаса не істейді шошқа? Ит жоқта? А, ит жоқта шошқа. Үреді. А, үреді ма? Үреді. Дұрыс, дұрыс. Жақсы. Келесі. Жалғастырамыз. Келесі. Мәссаған. Нантық, қарай. Ұлттық объединение дружба народов, қызғалдақ. Мына жақтан бастаған дұрыс шығар енді, сол жақтан. Так. Так, жер, жермен байланысы, планета. Қыз. Көгереді. А то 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 Елдің көркі? Көркі. Күлесі жердің көркі. Бәрекелді, тамаша. Бәрін көрсіз. Сіз негізі, ары қарай жалғастырамыз. Бал, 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 балапан. Бала? Бөпе, бал. Бала не істеп тұр? Баланың тілі бал. Бәрекелді, тамаша. Ары қарай жалғастырамыз. Бір кішкентай балаға үйретіп отқан жоқпыз. Бәрекелді, бала десіп. Базар. Балалы үй базар. Әдемі. Жақсы, тамаша. Ары қарай. Келесі. Нан, ата, ет. Аха, қандай? Былай нан айтыңыз, сол түсінікті болады. Ет, ата, нан. Ет, ас. Ас. Атасы? Ас, атасы, нан. Ой, келді. Құдай. Деген тапқырсыз. Соңғы, соңғы. Ал. Так. Бұл бағана сіздің бес бейне баяныңызға әніңізге қатысы жоқ. Иә. Балла тұрдылар, балла. Жоқ, ысқырық тұр, ешкі. Ааа, қаз айтам, бала ысқырық. Айдағаның бес ешкі. Ааа, болды, болды, айдағаның бес ешкі. Ысқырығың жер жарады. Жер жарады, естіген, иә. Жарай, тамаша. Мен ескеркен, мен махамматилер асағатты өлмеймен. Ал енді келесі бізде айдарымыз, мұна қағазды көріп отырсыз ғой. Иә. Мажақта сізге сіздің оқырмандарыңыз тілек жазған деп айтып отырсың. Жоқ, бұл жерде бізде 100 сұрақ айдары ғой. 100 сұрақ. Ішінде 100 сұрақ бар, соның үшеуін сізге жауап беруге мүмкіндігіңіз бар. Біреуіне жауап беріңіз. Болмаса біреуіне жауап беріңіз, я болмаса. Қозғап алайын, иә? Иә, қозғап арасынан. Бір нәрсені қатыратын адам сияқты қазір. Жақсылап тұр деп ашырайық. Сіздің 4 сұрағыңызға қатысты болып қалуы мүмкін. Қазір. Солай болса екен. Қандай ерекше қабілетіңіз болғанын қалар едіңіз? Қандай ерекше қабілет? Сверхспособностьңіз, да? Мен өте арманда, мен сондай бір жиі ойланам да, осы бір сверх мүмкіндігім болса, мен бір қолыммен бір жаңағы взмахом палочки дейді ғой деп сілте жіберіп, науқас адамдарды емдер едім. Ой, бұдан артық жауап қажет жоқ деп ойлаймын. Қазір әнге дайындалыңыз сізден. Әнге дайындалыңыз, иә.